Жолда журналистердің кәсіби мерекесінде өтетін Тұмар ұлттық байқауының бұл жолғы жеңімпаздарының қатарында біздің ТДК 42 телеарнасы да бар. Телеарна 1998 жылы құрылды. Құрылтайшылары Серік Мерғалиев пен Роза Қабашева. Жүзден жүйрікті таңдайтын бұл байқаудың рөлі маңызды. 2017 жылы Мәдениет және ақпарат министрлігінің бастамасымен құрылған байқау талай үздіктерді анықтады. Биыл байқауға қазақстандық телеарналардың эфиріне шыққан телевизиялық жобалар қатысты. Өтінімдерді республикалық және аймақтық телеарналар, студиялар және кәсіби телевизиялық контент шығаратын компаниялар ұсынды. Үздік өңірлік телеарна ТДК 42 арнасы. ТДК 42 телеарнасы ең үздік өңірлік телеарна. Енді ТДК 42 телеарнасының да тұмары бар. Бұқара ақпарат құралдарының кәсіби мерекесінде үздіктерді таңдайтын тұмар ұлттық байқауында жүзден жүйріктер анықталды. Төтенше жағдай кезінде түсірілген үздік репортаж, үздік әлеуметтік жоба, үздік ақпараттық бағдарлама, журналистік зерттеу, аналитикалық өңірлік ток-шоулар, балаларға арналған үздік бағдарламалар, үздік тележурналист, ең үздік тележүргізуші өңірлік телеарна барлығы 14 номинация бойынша мықтылар сыналды, таңдалды. Соның ішінде ТДК 42 телеарнасы үздік өңірлік телеарна номинациясын қанжығалады. В прошлом году мы получили награду от рук президента страны. В этом году Тумар, мы очень этого ждали, честно говоря. Большое спасибо за ваш выбор. Бұл жолы отандық бақтың еліміздегі су тасқынына қарсы іс-шаралары және басқа да жаһандық оқиғалардан таратқан хабарлары сараланды. Журналистердің еңбегін ескере отырып, Мәдениет және ақпарат министрлігі биыл да Тұмар сыйлығын табыстады. Бүткіл ұжымның еңбегі деп ойлаймын. Және де осы арнамыздың әртүрлі аймақтардан эфир жүргізіп отырған Ақтөбе, Ақтау, Атырау, Қостанай және Астана тілшілерінің еңбегі өте зор. Және де осындай жетістіктерге жетеміз деп, үлкен-үлкен биіктерді көріне береміз деп нақты сенімдемін. Сәл тарихқа үңілсек, Тұмар ұлттық байқауы алғашқы рет 2017 жылы Мәдениет және ақпарат министрлігінің бастамасымен құрылды. Байқаудың басты мақсаты кәсіби қоғамдастықтың бағалауы арқылы қазақстандық телевизияның индустриясын дамыту. Тұмардың тарихында 1800-ден астам өтінім келіп түсті, 303 журналист пен шығармашылық топ номинаттар тізіміне енді. Бүгінгі күні 84 эксклюзивті мүсінші өз жеңімпазын тапты. Бәйге жеңімпаздары жылдағы дәстүр бойынша қазақстандық телевизияны дамытуға қосқан үлесі үшін Тұмар мүсіншесіне қоса 1 миллион теңге көлемінде сыйақыға ие болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.